Бірінші қыркүйек жақындап қалды. Бұл мектепке дайындықтың басталғанын білдіреді. Өйткені бірінші қыркүйектегі салтанатты жиындар мен алғашқы қоңырау ғана емес, сонымен қатар дүкендерді аралаумен де өтетін кез. Тараздықтар әр отбасы үшін маңызды оқиғаға қаншалықты дайын. Жаңа оқу жылында қаншалықты қаражат жұмсауға қауқарлы. Толығырақ арна тілшісі біліп қайтты. Оқу жылының басталуы тыңғылықты дайындықты талап етеді. Ал мектеп формасын сатып алу осы процестің маңызды кезеңі. Биыл көптеген отбасылар мектеп киімдерінің қымбаттауына тап болды. Бағаның өсуі классикалық пиджактар мен юбкалардан бастап, спорттық киімдер мен аяқ киімге дейін барлық тауар санатына әсер етті. Соған қарамастан балаларға жайлы сапалы форманы таңдау маңызды. Қала тұрғындары бұл туралы не ойлайды? Оңай болып жатқан жоқ, мына заманның несіне қарай. Бірақ бәрі бала үшін атана барын салады. Малдарын сатса да, әйтеуір елдің балаларынан қалдырмай оқуына оқытуға барын тырысады. Жоқ болса да бала үшін атана отқа түседі дейді ғой. Иә, бірінші 42 мектепке бару өте қымбат. 45 мың теңге деген ол үкіметтің берген ақшасы однозначно жетпейді. Бір сумканың өзі біраз ақша. Ақ кофтасы, потом форма, школьный форма и ана физкультураға қатысатын киімдер өте қымбат, өте 45 мың ол жетпейді. Жыл сайын канцелярский товар, киім-кешек ол жыл сайын баға өседі. Енді биыл білмеймін қанша. Иә, дайынбыз, кеше киіндірдік балдарды. Формалары 16-20 мыңға дейін бар. Аяқ киімдері 10 мыңнан. Айта кетейік, қазіргі уақытта үйірмелер мен секциялар балалардың дамуына ерекше әсер етіп отыр. Олар таланттарды ашып қана қоймай, болашақта пайдалы болатын дағдыларды да қалыптастыруға көмектеседі. Осы тұста ата-аналар баласын үйірмелерге береді ме деген сұрақ туындайды. Спорт жағынан, музыка, би жағынан болса да баланы обязательно беру керек. Бала сол кішкентайдан өседі. Біз қазір сол мектеп кезіндегі бірінші класқа барған баладан бастап, даже садиктен бастау керек. Тұрғындардың пікірінше, мектепке бала дайындау қаншалықты қымбат болса да, оны сапалы және жақсы деңгейде дайындау қажет. Фархат Қаумен, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақбаев, 77 News.